Елімізде мұнай өндірісі артқанымен одан ұлттық қорға түсетін табыстың мөлшері кемуде. Мәжілісмен Артур Платонов үкімет басшысы Бақытжан Сағынтаевтан мәселенің жай-жапсары сұрады. Депутат айтқандай, өткен жылғы өндіріс көлемі 78 миллион тоннаны құраса, келер жылы бұл көрсеткіш 86 миллион тоннаға дейін ұлғаяды деп күтілуде. Алайда еліміздің әлеуметтік экономикалық даму жоспарында мұнай өнеркәсібінен түсетін пайда азаяды деп байқалуда. Статистикалық мәліметтерге сүйенсек, биыл табыс мөлшері 1,6 триллион теңге болса, келер жылы 1,5 триллион, ал 2020 жылы 1,4 триллион теңге болады деп жоспарланған, дейді депутат. Ал премьер-министр болса, оның себебін әлемдік мұнай бағасының арзандауымен түсіндірді. Мировая цена на нефть. Биылғы жылдың табысын біз барреліне 50 доллар көлемімен болжадық. Ал 2018-2020 жылдардағы кірісті мұнайдың баррелін 45 долларлық көрсеткішпен өлшедік. Қарасаңыз 5 доллар айырмашылық бар. Өндіріс көлеміне келсек, қашағаннан қазір жылына 6 миллион тонна мұнай өндірілсе, 2020 жылы 13 миллионға жететін болады. Сондай-ақ Бақытжан Сағынтаев орталық Қазақстанды газдандыру жайына да тоқталды. Сарыарқа құбырының техникалық-экономикалық негіздеме құжаттары дайын болғанмен қаржыландыру мәселесі әлі қарастырылуда. Үш кезеңнен тұратын жобаның алғашқысында Астанаға дейінгі 80 шақырымдық қашықтықты, ал екінші, үшінші кезеңдерде Ақмола, Солтүстік Қазақстан облыстарын қамту көзделген. Жобаны іске асыруға 1 триллион теңге қажет, дейді үкімет басшысы.